Нұр Отан партиясының барлық өңірлердегі жұмысы пысықталуда. Бүгін Қарағанды облыстық филиалының 20-шы есеп беру сайлау конференциясы өтті. Жиынға мәжіліс төрағасының орынбасары Нұр Отан партиясы фракциясының жетекшісі Дариға Назарбаева қатысты. Саяси шара барысында елбасының халыққа арналған жолдауы талқыланып, алдағы міндеттер туралы түсіндірілді. Әлібек Алпысбай Теміртаудағы металлургиялық зауытта бір кездері елбасы еңбек еткен бірінші домна пешінде көрікші болып жұмыс істейді. Мамандығына шын берілген талапты жас қоғамдық іс-шараларға белсенді түрде араласады. Өндірісте шарболаттай шыңдалған жас жігіт төл партиясының Қарағанды филиалында өткен 20-шы есеп беру сайлау конференциясына делегат ретінде қатысты. Елбасымыздың нұрлы жол жолдауын жүзеге асыру үшін барлығымыз бірге атсалысып, еңбек етіп қатысуымыз керек. Депутаттар, мемлекеттік қызметкер, қарапайым жас жұмыскерлер барлығымыз бірлесе істесек, оны жүзеге асыруын көп тоспауға болады. Конференция барысында мемлекет басшысының нұрлы жол болашаққа бастар жол атты жолдауы талқыланып, партия органдары, саяси кеңес және оның бюросының есептері тыңдалды. Жалпы 2013-2014 жылдар аралығында өңірде партияның сайлауалды тұғырнамасын іске асыруда жүктелген міндеттер жүйелі орындалып келеді. Халықтың әлеуметтік хал ахуалы партия мүшелерінің үнемі назарында. Облыста жұмыссыздық деңгейі 5% шамасында. Бұл алаңдаушылықпен дабыл қағатын жағдай емес. Елдегі жаңа экономикалық саясаттың негізінде келешекте жұмыссыздық түбегейлі жойылады, деді Дариға Назарбаева. Мемлекет басшысының нұрлы жол болашаққа бастар жолдауы Нұр Отан партиясының саяси кеңесі отырысында жарияланды. Бұл ең алдымен партияға деген жоғарғы сенімінің көрсеткіші, әрі партияның елбасының стратегиялық бағытын жүргізуші ретіндегі маңызды рөлін тану деп есептеймін. Бірақ ең бастысы, бұл біздің әрбірімізге жүктелген орасан зор жауапкершілік. Конференция барысында партияның 2025 жылға дейінгі қабылданған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасы да түсіндірілді. Жолдау негізінде ұлттық қордан бөлінетін қаражаттың ысырапсыз жұмсалуын қатаң қадағалау Нұр Отан партиясының басты міндеті екені айтылды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.